Шағын және орта бизнесті дамыту өңірде қарқынды жүріп жатыр. Даму кәсіпкерлікті қолдау қоры жыл басынан бері бизнес субъектілері үшін 11,4 миллиард теңгенің субсидиясын бөлген. Облыста 11 айда 91 жоба мақұлданған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында мәлім болды. Даму қоры елімізде 20 жылдан бері жұмыс істейді. Бизнесті дамыту бағдарламаларын қамтитын қордың негізгі міндеті шағын және орта бизнесті қолдау, жаңа жұмыс орындарын ашу, экономиканың тұрақты дамуын қамтамасыз ету. Мемлекеттік бағдарламалар аясында биыл 4000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылып, 579 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 11 айда 53 несиелік келісім жасалған. Соңғы 7 жылда 720 жоба сәтті жүзеге асқан. Елбасы биылғы жолдауында бағдарлама мерзімін тағы 5 жылға ұзартуды тапсырғаны белгілі. Орал кабель дейтін жауапкершілік шектеулі серіктестік бар. Ол биылғы жылы осы жаңа өзінің өндірісін қолға алып, аяқтауға жақын. Орал полиэтилен құбырлар заводы. Бұл да ірі жоба деп есептеймін. Субсидиялаудың бағдарламасы бойынша қаражаттың тапшылығы байқалды жылдың басында. Сол себепті де барлық жаңа ниеті бар азаматтарды қолдауға жыл бойында мүмкіншілік аз болды. Қазір енді сол қаражат келіп түсті қосымша. Қазір жаңа жобаларды қабылдап жатырмыз, көмегімізді беріп жатырмыз. Даму қоры арқылы өткен жылдан бері іске асырылып жатырған тағы бір бағдарлама – нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Биыл серіктестік банктермен 97 жоба қаржыландырылған. ИП «Алмагүл» біздің қаламызда бахил өндірісін қолға алған жоба. ТО «Клинсер» жаңа сұйық сабын өндірісі. ИП «Абдулова» балаларды түзету дамыту орталығы, бұл жаңа Монтессори система жүйесі бойынша. Жыл басынан бері 2459 кәсіпкерлік субъектісіне кеңес берілген. Екінші деңгейлі банктерге қаржыландыру кезінде қор кепілдемесін 252 кәсіпкер пайдаланған. Ал Нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы аясында 220 миллион теңге болатын екі жоба іске асқан. Гүлдина Юпова, Ербол Медғалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.